жыл басына бері өңірде 409 өрт оқиғасы тіркелген, оның жартысынан астамы тұрғын үйлерде болды. Салдарынан 211 миллион теңге шығын келдірді. Осы орайда төтенше жағдай департаментінің өкілдері өңір тұрғындарына өрт қауіпсіздігін түсіндіріп, дабыл қондырғыларын орнатты. Өрт тілсіз жау, тұтанса дес бермейді. Сол үшін мамандар апаттың алдын алуды жөн санайды. Төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері жыл бойы түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Десе де, өрт оқиғалары азаяр емес. Мәселен, биыл өңірде тілсіз жаудың салдары қайғылы оқиғаға ұласып, 11 адам қаза тапты. Өртпен адам өліміне жол бермеу мақсатында жылыту кезең басталар алдында төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғын үйлерде, әсіресе пеш жағатын үйлерде өрт қауіпсіздігі негізгі талаптарын халыққа жеткізіп отырып, реттік іс-шаралар жүргізілді. Өрт қауіпсіздік ережені сақтамау салдарынан өкінішке орай қайғылы жағдайға әкеп соқтырды. Оның бірі Қостанай облысы Жетіқара қаласында балаларды қараусыз қалдыру фактісі салдарынан 5 бала қаза тапты. Құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары, өрт қауіпсіздік талаптарын сақтауға шақырамыз. Рейттік жұмыстар өңірде жыл бойы жалғасады. Төтенше жағдай департаментінің өкілдері әлеуметтік осал топтағы тұрғындардың үйлерін аралап, дабыл қондырғыларын тегін орнатады. У меня трое детей. Менің үш балам бар, олар мектеп жасында. Мен балаларымды үйде жалғыз қалдырмауға тырысам. Себебі біз үйде от жағамыз. Оқыс оқиғалар аяқ астынан болады ғой. Сондықтан бұл іске жауапкершілікпен қараймын. Әрбір жылыту маусымның алдында төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері келіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Датчиктерді ауыстырады. 15 тамыздан бастап халықтың әлеуметтік осал топтарының үйлеріне 3300 түтін, көміртегі тотығы және табиғи газ датчиктері орнатылды. Сондай-ақ төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері облыс тұрғындарын өртті болдырмау үшін қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Егер оқыс оқиға болса, 101 және 112 құтқару қызметінің нөміріне қоңырау шалу қажет. Эльмира Көшекбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.